Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Оқушылар, осы видеоға лайк басып, қызыл кнопка бар подписаться басуды ұмытпайсыздар ма? Өтініш сіздерден. Рахмет. Экскреция – зат алмасу процесінің соңғы өнімдерін ағзадан шығару және ағзаның ішкі ортасының тұрақтылығын сақтау. Сыртқа шығару – экскреция. Бұл ағзаның зат алмасу барысында түзілген қолданысқа қажет емес соңғы өнімдердің, сонымен қатар ағзадан артық суды, тұздарды, органикалық заттарды, бөгде және уытты заттарды сыртқа шығару. Мысалы, тер, қолтықтағы тер, үлкен дәретке бару, кіші дәретке бару, осының барлығы экскреция деп атайды. Экскреция – зат алмасу процесінің соңғы өнімдерін ағзадан шығару және ағзаның ішкі ортасының тұрақтылығын сақтау. Экскрецияланатын соңғы өнімдер – азотты қосылыстар, оттегі, көмір, қышқыл газы, от, өт пигменттері. Азотты қосылыстар – несеп, нәр, мочевина, аммиак, зәр, қышқылы, мочевая кислота. Дәрілердің шығарылуы да экскреция дейді, дәрі-дәрмектер және олардың метаболизм өнімдері ағзадан шығарылуы негізінен бүйрек арқылы үш үттің қатысуымен жүреді. Шумақ сүзуі құнарлық градиентіне қарсы арнайы тасымалдау жүйесінің көмегімен жүретін белсенді секреция, түтікшілер реабсорбциясы қайта сүзіліп, құнарлық градиент бойынша белсендімен диффузия жолымен асқазан ішек жолдары арқылы, яғни өт арқылы ішекке түседі. Арнайы тасымалдаушы жүйелердің қатысуымен гепатиттерден заттар өтке белсенді тасымалдаудың көмегімен өтеді. Дәрілік заттардың жартысы қанға қайта синтезделеді, қайта өт арқылы шығарылады. Бұл үрдіс энергия гепатикалық айналым деп аталады. Тыныс алу жолдары арқылы газ тәрізді және ұшпа заттар бөлінеді. Кейбір заттар бездер арқылы бөлінеді, тер, сілекей, жас және лактация кезінде. Так. Энтоцитоз жоғарыда және экзоцитоз төменде түрлері. Міне, басқа да органдарына көзден жас, сілекей, қолтықтан тер, мына жерден, өкпеден, үлкен дәрет, мына жерден. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз.